Сәлем оқырман. Ер жігіт пен Мадина екінші кездесу өтті. Ер жігіт шынымен ұнатып қалған көрінеді. Көптен күткен үміткері Мадина ұнап қалған секілді. Екеуі қыдырыстап тамақтануда. Қызымыздың тағы қарны аш болып қалыпты. Жігіттен көрініп тұр, қамқорлығын көрсетіп, бір болашағын көретіндей. Сөзім оған өтсе, оның көзі маған өтті деп қояды ер жігіт. Соңғы кездері сондай бақытты көрінеді. Желіде өлең арнап Мадинаға айтып жатқанын салып қойды, астына жазбаларын қалдырып. Жаратушы жар таңдаудан ешкімді жаңылдырмасын. Найман руының Мединасы, я көркем. Тіл көзден, сөзден барлық, жаманшылықтан жаббар хак. Көрған болсын болашақ хақтың қолында. Адам әрекет жолында. Дейді жігітіміз. Таныстықтары қалай жалғасқанын бұйыртса енді эфирде өте жақсы әңгіме болады деген ойдамын. Бастысы қыздың отбасы қарсы емес, өткенде айтып кеткендей Мадина. Ер жігіт жайлы өте жақсы пікірде көп айтып кеткен болатын қызымыз. Мін жоқ деп. Осы эфирге Мадина үміткер болып келгеніне өкінбейтіндей ер жігіт қадамдарын жасауда деп еске салып кеткен. Нағашы апасы қыздың ер жігітті жақсы көреді екен, жобаны көретін көрермен деп ойлаймын енді. Батасын беріп жібергені туралы әңгімелерінен естідік. Қыз өте тартымды, ер жігіт екеуі бір-біріне үйлесімді көрінеді сырт көзден. Көп көрерменіміздің пікірлері тек жақсы пікірлермен бөлісуде. Ал сіздің ойларыңыз қалай, жұп болғанын қалайсыз ба? Таныстықтары жақсы жалғасуда дегенмен алда көрерміз. Бірақ шынымен екеуіне сәттілік, махаббаттары ашылуын тілейміз. Ұқсастықтары бар, бір-біріне кет. Таныстықтары әрі қарай жалғасуда, енді жұптық арақатынасқа жететуіне үміттенеміз. Енді көрермендердің пікірімен бөлісейін. Оқып көрейік. Найманның қызына жоламаймын деп. Едің, походу маңдайына жазылған Найманка боп тұр ғой. Қашып құтыла алмадың. Жігіттің бұлай көзі төмен қарап. Ұялғанын осы уақытқа дейін байқамаппыз. Демек қыз көңілден шыққаны деп санаймын. Әрі қарайда осылай жақсы болсын. Керемет қыз. Ер жігіт нағыз өз теңін тапқандай. Ендігі қадамдары нық болуына тілектеспіз. Дейді біз сүйікті көрермендеріміз. Қолдауларыңызға рахмет. Ал сіздің ойыңыз қалай ер жігіт пен Мадина туралы?